Жахан жаңалықтар мен жалғастырақ. Венгрия президенті Каталин Новак қызметінен кетті. Бұған оның қылмыскерге рақымшылық жасау себеп болған. Осыдан бірнеше күн бұрын президенттің мемлекеттік балалар үйінде бірнеше жеткіншекке сексуалды әлімжеттік жасаған ер адамды жазадан босатқан туралы ақпарат қарап, қоғамда үлкен шу тудырған еді. Көшеге шыққан мыңдаған халық Новактың орнынан кетуін талап еткен, ақыры ол елден кешірім сұрап қызметінен кетуге мәжбүр болды. Кер мин козул, талан легерзекенеб. Рақымшылық жасау құқығы ең нәзік міндет. Мен күдіктінің кінәсіздігіне сеніп, өткен жылдың сәуір айында оған рақымшылық жасау туралы шешім қабылдадым. Бірақ қателесіппін. Өткені педофилияны кешіруге болмайды. Бұл менің президент ретіндегі соңғы сөзім.